Нурлан Мырза, сіз Telegram әлеуметтік желісінің белсенді қолданушысыз. Таңдауыңызға не себеп болды? Басқа әлеуметтік желілерде не ерекшелігі бар Telegram-ның? Мысалы, мессенджер ретінде қолданатын болсақ, мен сізбен тікелей хабарласуым үшін сіздің номеріңізді, жеке номеріңізді білуім қажет емес. Немесе мен басқа біреуге хабарлассам, ол да мен ол кісіге жеке номерді білдіруім қажет емес. Ана мысалы, WhatsApp-пен салыстыратын болсақ, Facebook, ВКонтакте, Instagram сияқты басқа әлеуметтік желілердің ерекшелігі, мен өз оқырмандарымға тікелей хабарласа аламын, тікелей канал аша аламын. Арна иесінің кім екені белгісіз күйде қалуы мүмкін, иә? Жоқ, канал иесі белгісіз қала алмайды. Ал жазылушылар, жаңа жазылғандар, олар белгісіз қалуы мүмкін. Одан кейін Telegram-да бар, басқа мессенджерде жоқ нәрсе, бұл бот деген нәрсе. Мысалы, бізге электрондық үкімет, Қазпошта сияқты боттар бар. Сіз тікелей жаңағыдай сұраныс жасап, өзіңізге қажет хабарлама, өзіңізге қажет мағлұмат ала аласыз. Жарнаманың жоқтығы үлкен бір артықшылық деп ойлаймын. Одан кейін бірнеше арнаға жазылсам, олардың жариялаған посттары бір-біріне араласпайды. Әркімнің өз жеке арнасы болады, сол кісінің арнасына кіріп, сол кісінің жазғанын ғана көре аламын. Тағы бір ерекшелік ол ресми чаттар. Мысалы, Акиматтың өз чаты бар. Мен тікелей Акиматта істейтін жаңағыдай қызметкерлерге өз сұранысымды, өз басқа бір сұрағымды қоя аламын. Кеше ақпарат министрі Дәурен Абаевтың мәлімдемесін естіген шығарсыз. Келешекте Телеграмға әлдеқандай бір шектеулер қойылуы мүмкін деген мәлімдеме жасаған еді. Пікіріңіз қандай? Хабар ұнаған жоқ. Себебі өз оқырмандарымды жоғалтамын. Бірақ өмір жалғасады, басқа әлеуметтік желілерді қолданып, бұқаралық ақпарат болсын, жаңағы ресми мекемелер болсын, ресми сайттар болсын, басқа желілер арқылы өз хабарларын тарата береді. Сұхбатыңызға рахмет. Жақсы, рахмет.